Хочется отличной рекламы? Забирайте все! Этой зимой мы режем цены пополам. С 1 января на Рика ТВ, Актуберадио и в газете «Эврика». Телефон отдела продаж 220-250-222-300. Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Қазақстанның Ресейдегі елшілігі Қазақстанның Ақтау және Құрық порттарында америкалық әскери базалар құрылады деген ақпаратты жоққа шығарды. Бұл туралы Азатты хабарлайды. Елшілік соңғы күндері ресейлік бақта жарияланған ақш әскери теңіз күштері Қазақстанның Каспий теңізіндегі порттарын пайдаланады және Қазақстан аумағында әскери база салады деген ақпараттың шындыққа сай келмейтінін мәлімдеді. 1 мамырдан бастап Ұлы Отан соғысына қатысушылар мен мүгедектер Қазақстан және ТМД елдері бойынша пойыздармен тегін жүре алады. Жеңіс әлеуметтік қайырымдылық жобасын жолаушылар тасымалы акционерлік қоғамы мен Самұрық қазына траст қоры қолға алған. Шығыс Қазақстан облысында Ертіс өзеніне адамдар мінген қайық батып, бір адам қаза тапты. Бұл туралы қазақ хабарлайды. Оқиға өзен жағасынан 15-20 метр жерде болған. Қайықта 7 адам болған, 2 бала. Жағадағы адамдар көмекке жетіп, үш әйелді аман алып шықты. Қайықтың иесі жалғыз өзі жүзіп балаларды жағаға жеткізген. Бір әйелді құтқару мүмкін болмады. Жолаушылар Курчатов қаласынан Бесқарағай ауданының Грачи ауылындағы үйлеріне азық-түлік алып бара жатқан. Алдын ала болжам бойынша қайық шамадан салмақтан бата бастаса керек. Қазір оқиғаның мән-жайы тексеріліп жатыр. Зардап шеккен адамдар ауруханаға жеткізілді. Олар қатты тоңып қалған. Алматыда 2 жастағы баланың өлімінен кейін жеке клиникалық балалар ауру хирургиясы бөлімшесі уақытша жабылды. Үш дәрігер жұмыстарынан шеттетілді. Бұл туралы Спутник Қазақстан агенттігі хабарлайды. Арнайы комиссия тексеру жүргізіп жатыр. Балаға сот медициналық сараптама жасалған. Нәтижесі бір айдан кейін шығарылуы мүмкін. 2 жастағы бала отадан кейін комаға түсіп, бір ай жатқан. 24 сәуір күні қайтыс болды. Ал Шығыс Қазақстан облысында 12 жастағы қызды зорлады деген күдікпен 2 адам ұсталды. Бұл туралы қазақ хабарлайды. Оқиға 19 сәуір күні Көкпекті ауданында болған. Қазір қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Сараптамалар жасалған. Қыз баланы зорлағандардың жасы 34 пен 52-дегі екені белгілі болды. Екеуі де жергілікті тұрғын. Полиция тергеу құпиясына сәйкес өзге мәлімет таратпай отыр. Қаладағы арақ шарап зауытының бірін рейдерлік басып алу қауіп төніп тұр. Бұл туралы бүгін зауыт өкілдері хабарлады. Олар бұған экономикалық тергеу қызметінің әрекеті себеп дейді. Арақ өндірісі тоқтатылған, қоймалар босап тұр. Жағдайда тілшіміз баяндайды. Арақ зауытының жұмысы қазір тоқтап тұр. Мұндағы 7 желіге мөр басылған. Зауыт қызметкерлері бір аптадан бері осындай түсініксіз жағдайда жұмыс істеп жүрміз дейді. Зауыт заңгері Айдар Исмагуловтың айтуынша, зауыттың жұмысын экономикалық тергеу қызметінің мамандары тоқтатып тұр. Қалада осы компанияның тауарлық маркасы белгіленген жасанды арақтың партиясы табылған. Бұл өнімнің қайдан шыққан анықталғанша, сот зауыттың мүлігіне мөр басып тұтқындаған. Бірақ заңгердің сөзінше, сот шешімі бойынша арақ өндірісі тоқтамауы тиіс еді. Кеше сот орындаушысы келіп, мүлікке басылған мөрлерді алып тастамақ болғанда, экономикалық тергеу қызметінің мамандары кедергі келтірді, дейді заңгер Айдар Исмагулов. Сегодня после обеда где-то 14 часов. Бүгін түстен кейін сағат 2-де арақ құю жүйелері тоқтатылды. Өйткені зауыт қақпасының алдында экономикалық тергеу қызметінің көліктері жиналып жатқанын көрдік. 17 сәуірде де осындай оқиға болған. Экономикалық тергеу қызметінің мамандары жедел әрекет ету арнайы жасағымен бірге зауытқа баса көктеп кіріп тексеру жүргізді. Осыдан кейін зауыт жұмысшылары қорқып қалған, жұмысқа шықпай жатыр. Мұнда күніне 200-ге жуық адам тұрақты жұмыс істеген. Күніне 30 миллион теңге салық төлейміз. Жыл басталғалы бюджетке 850 миллион теңгедей қаржы түсірдік, дейді зауыттағылар. Экономикалық тергеу қызметінің әрекетіне қатысты ақпарат алу бүгін мүмкін болмады. Ақтөбе облысы бойынша мемлекеттік кірістер жөніндегі департаментінің мамандары бұл оқиға жөнінде ертең түсінік береді. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбелік кәсіпкерлер жерге қатысты көп шағымданады. Осындай шағымдардың бір қатарын бүгін Ақтөбеге келген Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл Болат Палымбетов тыңдады. Жиын атамекен кәсіпкерлер палатасында өтті.
Кәсіпкерлер үшін бос жатқан жерді анықтау, жер телімдерінің иесі туралы ақпарат алу қиын. Сондай-ақ жер учаскелерінің мәртебесін өзгерту қиын шаруа. Мәселен, бір кездері шаруа қожалығын жүргізу үшін жер алған кәсіпкер оны коммерциялық мақсатта пайдалана алмай отыр. Әкімдік рұқсат етпейді. Ал атқарушы органдар қаланың үлкейіп, құрылыстың қарқын алған, қаланың ортасында мал бағу қиындығанын ескермейді, деді кәсіпкерлер. Да, әрбір кәсіпкердің өзінің салатын несі бұл, анау да красный линия, мынау да красный линия деп, нақты координаттарының барлығы қойылмаған, нақты әлеуметтік желге шығарылмаған. Сондықтан да бүгінгі таңда қай сала сонымен шұғылданады, я архитектура болады ма, я жер комитеті болады ма, сол дұрыс заң түрінде де бір ақаулары болып тұр. Сондықтан да соны бүгін нақты талқылап, кәсіпкерлерге ыңғайлы, неге десең, әуелі құрылыс бастаған кезде ешкім оның ана жерде тұр, мына линияда тұр деп ешкім айта алмайды. Құрылысын бәрін жалғастырып, бәрін аяқтағаннан кейін, ой, сен ана жерде тұру керексің, сен мына жерде тұру керексің деген сияқты шыға бастайды. Сосын кәсіпкердің өзінің кәсібін дөңгелетпек түгіл, өзінің басы қайғы болып кетеді. Бұл мәселе кәсіпкерлер палатасында бірнеше мәрте көтерілген. Жерге қатысты шағымдар қала және храмтаулық кәсіпкерлерден көп түседі. Қазақстан кәсіпкерлерінің құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл Болат Палымбетов бүгін ғана храмтаулық бір шаруаның арызын тыңдап келген. Кәсіпкер мал шаруашылығына 50 миллион теңге инвестиция салған, ал оның жайылымдық жерін храмтау әкімдігі тартып алмақшы. Тағы өзі Ақтөбенің жігіті, қанша ақшаны салды, қанша жұмысқа алған азаматтарды. Теперь у него там проверяют, оказывается, в каком-то году, там 2-3 года назад, ему неправильно выдали землю. И теперь, говорит, надо забрать эту землю. Вообще, я такой, Казахстанда жер жоқ деген, жер жетпейді деген, мен шын айтқанда, біз таңғалам. Біз елде 9-ші орында дейміз. Құдайға шүкір, 2,5 миллион квадратный метр жерлеріміз бар. Бір ИП-ден жер жетпей, соны тартып алып, жер бізге үкіметке керек деген нәрсе, мен оны түсінбеймін. Болат Палымбетовтың айтуынша, былтыр оған ақтөбелік кәсіпкерлерден 400-ге жуық арыз түскен, соның 90% жергілікті жерде шешілетін сұрақтар, дейді ол. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін Керуен Сити сауда ойын сауық орталығында Қазақстан халықтары бірлігі күні және жеңіс мерекесіне арналған бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтті. Бұл жолы жәрмеңкеге алғаш рет Байғанин, Мәртөк, Хоромтау және Ырғыз аудандарының жұмыспен қамту орталықтарда қатысты. 61 мекемеден 737 бос жұмыс орны ұсынылды. Айман Болатқызы. Ермек Мұхамедовтың жұмысы жүргеніне бір жылдан асқан, зейнеткерлікке 3 жылдан кейін ғана шығады. Қылшылдап тұрған жаста емес, еңкейіп жүрген кәрі де емес, сергелден күйде. Жасқа қарай ма, қарамай ма, білмей отырмын ғой соған. Үш жылдай қалды ғой. Бұрын мына Атырауда істедім. Неде электрик болып істедім. Содан зауыт па жабылып қалды ғой. Со былтыр ой, біраз жыл істедім ол жақта, енді жабылып былтырдан бері, декабрьден бері отырмыз. Ыңғайлы жұмыс болғанда міне қарап отырмын, слесарь киіп, енді өзім оқығаным бар, сода соны қарап нетіп міне тапсырып жатырмын, білмеймін, нәтижесін әзір білмеймін. Ал Сәкен Дәулетовтың жасы небәрі 35-те, нағыз жұмысқа салынатын шақ. Бірақ оны аз жалақ қызықтырмайды, өз қабілетін жоғары бағалайды. Мұнай саласына көз тігіп жүр. Жоғары оқу орнын Алматыда бітіріп, алған мамандығы экономист. Мамандығы бойынша жұмыс істеп көрген. Есепшілер ақша санаумен айналысса да, өмірі жалақыға жарымайды, дейді. Бөрене қалып бізді, бөрене. Бір 250 мың болсын айлық. Бір айға. Жоқ, пока сокращение түсіп қалдым. Россияда істедім, Россияда. Астрахан жерде. Сол жұмыс істедім, мен сокращение түсіп қалдым. Енді іздеп жатырмын, бүгін жаңа келдім. Білемін, көремін мен. Жаңа келе жатырмын. 250 мың теңге. Иә, айлық. 15 күнге дейсіз. Ойлап отырмыз. Иә, мұнай саласында ғой. Сәкен секілді жұмыс емес, жалақының ізінен қуғандар әрине малшы болуды ең қорқынышты түсінде де көрмеген. Әйтпесе, қаланың қарбаласынан жырақта нағыз табиғаттың құшағында мал бағамын деушілерге қазір сұранысы өте жоғары. Шопан семьясымен жағдайы бәрі жасалады. Жатар орны, тамағы тегін. Сосын келісім бойынша өздерінің подъемне беретіндері бар.
бір жылдан аста жаң пайдемын есебінде бір мал, бір ірі-қара мал есебінде өздеріне ай сайын беретінлер. Ол енді жұмыс беруші мен келісімнің арасында болатын жағдай. Жалпы енді бізде сосын құрылыс жұмыстар жүріп атқандықтан бізге керек мамандар, крановщиктер керек болып атыр. Жалпы енді ол да тұрақты емес, уақытша. Қазіргі таңда ол жұмысшы крановщик, каток айдаушыларға сұраныстар бар. Ырғызға бақташылыққа отбасымен 10 адам қажет. Оның 5-еуі шопан, 5-еуі солардың көмекшісі қызметін атқарады. Шопанның жалақысы 70 мың теңге көлемінде, көмекшісіне 50 мың теңге жалақы беріледі. Одан бөлек Ырғызда аудан орталығында әлеуметтік нысандар, жолдар салынып жатыр. Құрылысшылар қажет. Кран және асфальт төсейтін техника жүргізушілерін қаладан табамыз деген ниетте. Біздерге қазіргі таңда қалаларға, мектептерге, ауылдық жерлерге жалпы алғанда мектеп ауылдық округ бойынша мектептерге 29 вакансия бар. Ал қалаларға ауыл аймақтан Мартук районынан бөлек ауылдық жерлерге оларға 5 неден қады. Крестьянский хозяйство, шаруа қожалықтары жеке кәсіпкерлерден сауыншы, жұмысшы қажет. Олар жаңағы немен, үй жайымен, тамағымен, барлығымен қамтамасыз етеміз деп солай уәде берді олар. Мәртөкте де сол, шаруа қожалықтарына 5 жұмысшы қажет, 29 мұғалім керек. Мектеп директоры да мұғалімдердің үй жайын дайындап қойып отырған көрінеді. Қазақ тілі әдебиеті, алғашқы әскери дайындық, музыка пәні мұғалімдеріне сұраныс бар. Қалада өткізіліп тұратын бос жұмыс орындар жәрмеңкесіне аудандық жұмыспен қамту орталықтарының алғаш рет қатысуы. Бүгінгі жәрмеңкеде 61 мекеме кәсіпорыннан 737 бос жұмыс орны ұсынылды. Сонымен қатар бізде осы жерде атаулы әлеуметтік көмек алуға мүмкіндіктер алатын азаматтарға кеңес береміз. Үшіден құжат қабылдауға да болады. Сонымен қатар электрондық еңбек биржасы деген естіген болатыса, сол биржаның маңыздылығын, сол биржамен қалай жұмыс істеу керек екен, үшіде түсіндірілген жұмыстар өтеді. Барлық бізге бүгін 67 мекеме қатысамыз деп отыр, үстісіне тағы да келіп жатыр мекемелер. 700-ден астам бос жұмыс орын ұсынып жатыр. Оның ішінде жұмысшы мамандықтар да бар, оқытушылар да іздеп жатыр. Қазіргі заманда мысалы дәрігерлерді өте қажет болып тұр. Сондықтан мен ойлаймын, осы жәрмеңкенің маңызы өте зор болады. Нәтижесін бір жетінің ішінде көреміз. Қалада қазір 2000 адам жұмыссыз ретінде тіркелген, алайда оның ішінде оқуда жүргендері бар. Әлеуметтік жұмыспен қамтылғандар, атаулы әлеуметтік көмек алып жатқандар да осы тізімнің ішінде. Олар тұрақты жұмыс тауып кеткенше тіркеуден алынбайды. Жыл басынан бері өткізілген жәрмеңкелер нәтижесінде 204 адам жұмысқа орналасып кеткен. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. 1 мамыр бірлік күні. Биыл қаланың 9 алаңында тойланады. Саябақтарда, мәдениет үйлерінің алаңдарында көркем өнерпаздар концерт қояды. Спорттық шаралар өтеді. Қалалық мәдениет бөлімі ақтөбеліктерді мерекені бірге тойлауға шақырып отыр. Мерекелік шеру 1 мамыр күні сағат 10-нан Әбілқайыр хан даңғылы бойындағы бизнес орталығы Мерден басталып, Стелла алаңына дейін келеді. Бұл жерде 7 колонна, 10 мыңға жоқ адам шеруге қатысады деп жоспарланып отыр. Ақтөбеліктер Стелла алаңында үлкен театралдық әдеби хореографиялық қойылымды көреді. Онда туған жер, рухани жаңғыру, Астана, мәңгілік ел және бақытты бала қойылымдарын тамашалайды. Бүгін физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебі базасында ғалым фестивалі 2018 ғылыми жобалар байқауы өтті. Назарбаев мектебі 3-ші жыл қатарынан ұйымдастырған білім сайысында облыс бойынша 200-ден астам оқушы 12 түрлі бағыт бойынша жұмыстарын қорғады. Зияткерлердің ғылыми жаңалықтарын жоғары оқу орындарының жетекші ғалым оқытушылары бағалады. Айман Болатқызы. Қазақ елінің ұлттық табиғатын танытуда аса маңызды рөл атқарады. Бұл туынды қазақ елінің табиғатына мәңгілікке жоғалған Арал теңізі мен сол теңізде балықшылық кәсіппен айналысқан қазақ азаматтарының тіл ерекшеліктерін айқындауда аса маңызды рөл атқарады.
Гүлбақыт Нұрғалиева байқауға Алғауданнан келіп қатысты. Алғадағы жерұйық негізгі мектебінің 8-ші сынып оқушысы Әбдіжәміл Нұрпейісовтің соңғы парыз романындағы кәсіби лексиканың қолданысы тақырыбында ғылыми жұмысын қорғап шықты. Қызылорда облысының Арал ауданында туған Гүлбақыт теңіз жағасын мекен еткен қазақтар қолданған, бірақ Арал теңізімен бірге жоғалған диалект сөздерді қайта жаңғыртуды көздейді. Ғылыми жобада ғылыми жаңалығым, яғни осы тілші немесе әдебиетші ғалымдар болсын, барлығы осы қазақ тіліне немесе кәсіби сөздер диалектісі деп алаңдайды. Соның ішінде ақын немесе жазушылар осы қазаққа немесе қазақ халқына диалектіні қалай жеткіземіз деген оймен өздері қорқып арнайы немесе өздерінің жеткізетін сөздерін әдеби тілде жеткізуге тырысады. Мұндағы басты ғылыми жаңалығым осы қазақ тілінде сөздердің барлығын диалектіні кәсіби сөздерден қазіргіде жойылмай, қазіргі кезде кеңінен қолданылу керектілігі жайында. Гүлбақыттың еңбек арқасында аламан деген сөздің балықшыларға қатысты да мағынасы барын білдік. Сіздер де біліп жүріңіздер, аламан майшабаққа салатынау, ал қабаданау талдан иіп шеберлікпен жасалғанау. Одан бөлек қаяз балық деген Каспий шуды мекендейтін теңге балықтың екінші атауы, ал күркін Арал теңізінен жойылып бара жатқан мәлен балық. Гүлбақыт осындай 30-дан астам ұмытыла бастаған сөздерге екінші өмір сыйлады. Біз сол облыстық көлемде өткізіп отырған ғылым фестивалін аудандардан келген, қала оқу мектептерінен келген оқушылардың арасында өткіздік. Енді бұл нәтиже облыстық және аудан мектептерінің оқушылары үшін үлкен жетістік деп білем. Себебі бұдан кейін оқушылар біздің оқушылар сияқты халықаралық байқауларда өзінің бақтарын сынай алады. Байқауға 5 пен 11 сынып аралығындағы оқушылардың жұмыстары қабылданған. 200-ден артық санаткер қатысты. Назарбаев зияткерлік мектебі ұйымдастырушы ғана, өзге мектептердің жас ғалымдарының мүмкіндігін арттыру мақсатында болар, байқауға оқушыларын қоспаған. Айман Болатқызы, Мерлан Аманжолов, Тәулік. Бүгін қалада жас ұлан 2018 әскери қолданбалы спорт түрлерінен дәстүрлі жарыс өтті. Сайысқа 100-ден астам оқушы қатысты. Жасөспірімдер патриоттық әндер айтып, спорттық ережелерді орындады. Қала мектептері арасындағы жас ұлан 2018 әскери қолданбалы спорт түрлерінен жарысқа 9 команда қатысты. 117 адамның барлығы 6-8 сынып оқушылары. Номері 51 мектеп гимназия алаңында қатысушылар әскери саптық жүріс, орында тұрып, ұзындыққа секіру ережелерін орындады. Топ командирлері де бақтарын сынады. Бұнда жарыстың бірінші шартына келетін болсақ, саптық дайындық өтеді. Саптық дайындықтың ең бірі жүгіру жаттығулары, кермеге тартылу, эстафеталық жаттығулар. Және бір орын ұзындыққа секіру жаттығулары орындайды. Қыздар мен ұлдар бәрі бірге. Бұнда қыздар да қатысады, ұлдар да қатысады, қыздар да жүгіреді, ұлдар да жүгіреді. Араласып жаттығады барлығы. Әскери қолданбалы спорт түрлерін дамыту мақсатында қазір барлық мектепте арнайы дайындық жүргізіледі. Бүгінгі сайысқа келген әр командада 13 оқушыдан. Қыздар мен ер балаларға талап бірдей. Байқау шарттары 5 ұпайлық жүйемен есептеледі. 4 төреші бағалайды. Біздің настроиымыз жүлделі бірінші орын алуда. Өзіміздің мектебіміз жақсы жағынан көрсетуде. Бізде 13 бала болып келдік осы жарысқа. Үздіктерді облысты Қосшынар қоғамдық бірлестігінің төрағасы Ғалымжан Байдербес марапаттады. Жеңімпаз команда республикалық сайысқа жолдама алды. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм. Көріскенше, күн жақсы.